Birinci sorak. Jay mekanizm degenimiz. Jay mekanizm nemese karapayım mekanizmler degenimiz ol küçte türlendirip kozgalıs bağıtın özgertetin kuraldar. Nemese onu baskaşa bulay da aytuğumuzga bolat. Karapayım mekanizmler degenimiz küçtün bağıtı men şamasın türlendirip al bırak mekanikalık energiyanı baska energiyaga türlendirmeytin kuraldar. Yani jay mekanizm ol küçte türlendirir odan kiyin kozgalıs bağıtın özgertet. Yani sonday mekanizmlerden barlığı jay mekanizmler de batalıdır. Yani jay mekanizmler deyenimiz, nemese karapayım mekanizmler, olar küşte türlendirip, kozgalıs bağıtın özgertetin kuraldar. Al yine jay mekanizmlerge kanday kuraldar jatat? Keles sorak. Jay mekanizmlerge blok, kölbül jazıktık, odan ki indik jatat. Dırs pa? Osı nuskalar tandak. Yani birinci suraktın cevabı ol bizde sı nuskası bol. Yani jay mekanizmler küçte türlendirip, kozgalıs bağıtını özgertet. Sınıs kası. Al kelesi jay mekanizmlerge jatatın kuraldar. Olar blok, kölbeu jazıktık, odan ki indik. Al bloktyñ eki türü bar. Jılжымалы blok, jılжымайтын blok. Mına jerde bloktyñ ornına jılжымалы blok, nemese jılжымайтын blok dep kelüü de mümkün. Yani jay mekanizmlerge blok, kölbeu jazıktık, indik. Odan keyin bizge sına dep aytılu mümkün. Buranda deb aytılu mümkün. Olar da jay mekanizmlerge jatat. Kelesi. Biz aittik jogarda blokta eke böldük. Jılжымалы blok jäne jılжымайтын blok. Jılжымайтын blok turalı aytılgan 3-nji surakta jılжымайтын blok küçten eşkanday ütis bermeydi. Al jılжымалы blok küçten 2 esе ütis beredi. Yani 3-nji surakta jılжымайтын blok turalı aytılıp tur. Jılжымайтын blok küçten ütis bermeydi. Yani sı nuskası. Келесі. Жылжитын блок. Немесе жылжымалы блок. Жылжымалы блок күштен 2 есе ұтыс береді. Күштен 2 есе ұтыс береді деген бізде мынау А нұсқасы сәйкес келіп тұр. Келесі. Көлбеу жазықтық. Көлбеу жазықтық ұтыс береді. Егер көлбеулік бұрыш 30 градустан кем болса, 30 градустан артық болса, көлбеулік бұрыш 30 градусқа тең болса деп айтылған, көлбеу жазықтық күштен ұтыс береді. Al bırak orna austurudan utulus beri diye. Yani mekanikanın altın yericisini eski türetim bolsak, biz küşten utattın bolsak, orna austurudan biz utulamız diye. Yani kez gelgen jay mekanizm küşten utus beri, al bırak orna austurudan utulus beri. Yani köylü cazıktık küşten utus beri de degen bizde buna dınız kası sakiz gelin. Kelesi. Jükte köylü cazıktıkta 30 gradus burşpen orna austurganda jumışı. Küçten 2 esе alat. Ötkeni bu yerde 1,5 esе, 3 esе, 0,5 esе degen onday jawaptar bolmaydı. Utıs almaydı degen nuskanda biz dürüst jawaptan çıkaramız. Ötkeni küçten kölbeu jazıktık bolgan kezde küçten biz utıs alamız. Ya? Al mına jerde utıs almaydı degen nuskanı avtomat türde çıkarıp jiberuübizge bolat. Odan keyin utıs algan kezde jarty esе, 1,5 esе bolmaydı. 2 esе немесе 4 esе болот. Yani bu жерде сәйкес келіп тұрған тек қана 2 esе. Сондықтан да B нұсқасы сәйкес келеді. Бұл жерде жүкті көлбеу жазықтық бойымен 30 градус бұрышпен орын ауыстырған кезде жұмысшы күштен 2 esе ұтыс алады. Яғни бұл бізде мына B нұсқасы. Келесі. Көлбеулік бұрышы 30 градус көлбеу жазықтық бойымен жүкті көтергенде жұмысшы орын ауыстырудан. Біз бағанағы сұрақта көлбеу жазықтық бойымен көтерген кезде күш туралы айтылған, ал бұл жерде орын ауыстыру туралы айтып тұр. Яғни көлбеу жазықтық болған кезде біз күштен ұтамыз, ал орын ауыстырудан ұтыламыз. Яғни бұл жерде 2 есе ұтылыс алады деген ең нұсқасы сәйкес келіп тұр. Бағанағы сұраққа артқа қайтатын болсақ, мына жерде қарайық. Көлбеулік бұрышы 30 градус бұрышпен орын ауыстырған кезде жұмысшы күштен деп сұрап тұр. Күштен ұтамыз 2 есе, ал көлбеулік бұрышы дәл сондай көлбеу жазықтық бойымен жүкті көтергенде орын ауыстырудан деп айтып тұр. Яғни орын ауыстыру болған кезде біз ұтыламыз. Яғни 2 есе ұтылыс алады деген ең нұсқасы. Мынау ең нұсқасы сәйкес келеді. Келесі. Екі жылжымалы блокты бір мезгілде қолданғанда күштен алатын ұтыс. Жылжымалы блокты айттық, күштен 2 есе ұтыс береді деп айттық, иә? Сонда егер бір жылжымалы блок болатын болса, мынау бір жылжымалы блок болатын болса, ол күштен 2 есе ұтыс береді. Ал егер bir mezgilde 2 jılжымалы blok bolatın bolsa bizde mana esepting şartına 2 jılжымалы blok dep aytılgan. Yani eger tağı da sonday jılжымалы blok bolatın bolsa tağı da, ya, ol da 2 esе ұтыс береді. Sonda eger 2
бірдей жылжымалы блоктар қолданатын болсақ, онда біз күштен 4 есе ұтыс аламыз. Түсінікті ғой, егер бір ғана жылжымалы блок 2 есе ұтыс беретін болса, онда 2 жылжымалы блок 4 есе ұтыс береді. Яғни бұл бізде дұрыс. Келесі механиканың алтын ережесі. Механиканың алтын ережесі күштен қанша есе ұтсақ, орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз. Яғни механикалық жұмыстың формасын алатын болсақ, A тең F көбейтілген S. Яғни бұл жерде F күш, S орын ауыстыру. Мына жерге қарайтын болсақ, F яғни күш, біз күштен қанша есе ұтатын болсақ, орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз. Яғни атқарылған жұмыс өзгермейді. Механиканың алтын ережесі барлық жай механизмдер үшін орындалады. Яғни біз қандай да бір жай механизмдерді қолдансақ та, олар күштен ұтуымыз мүмкін, ал бірақ та орын ауыстырудан ұтыламыз. Келесі, қозғалмайтын блок күштен ұтыс бермейді, ал жұмыстан ұтыста ұтылыста бермейді. Өйткені ешқандай жай механизм жұмыстан ұтыста ұтылыста бермейді. Яғни бұл жерде анұсқасы. Көлбеу жазықтық күштен 3 есе ұтыс береді. Осы көлбеу жазықтық қашықтықта. Так, біз айттық бағана, егер күштен 3 есе ұтатын болсақ, орын ауыстырудан, яғни қашықтықтан 3 есе ұтыламыз. Яғни бұл жерде 3 есе ұтылыс береді деген 12-ші сұрақтың жауабы А. Келесі, рычаг күштен 3 есе ұтыс береді. Осы рычаг арақашықтықтан күштен қанша есе ұтсақ, орын ауыстырудан арақашықтан сонша есе ұтыламыз, я? Яғни 3 есе ұтылыс береді деген ол бізде бұл нұсқасына сәйкес келіп тұр. Яғни мына жерде қарайық, 12-ші сұрақта көлбеу жазықтық туралы айтылған, ал 13-ші сұрақта рычаг туралы айтылған, я? Екі сұрақта да біз қарайтын болсақ, көлбеу жазықтық күштен 3 есе ұтыс береді, ал келесі сұрақта рычаг күштен 3 есе ұтыс береді. Яғни күштен қанша есе ұтсақ, орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз, я? Яғни механиканың алтын ережесін еске түсірейік. Мысалы, мына жерде 2 есе деп айтылуы мүмкін, немесе 4 есе деп айтылуы мүмкін, я? Мысалы, күштен 4 есе ұтатын болсақ, орын ауыстырудан 4 есе ұтыламыз. Келесіде рычагтан да дәл солай, мысалы, 5 есе күштен ұтатын болсақ, орын ауыстырудан да біз 5 есе ұтыламыз. Яғни қанша есе ұтсақ күштен, орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз. Келесі, күш моменті. Немесе момент күші. Момент күші дегеніміз ол M әрпімен белгілейміз, я? Формуласын бірінші еске түсіріп алайық. M тең F көбейтілген D. Әсер ететін күш пен I-ның көбейтіндісіне тең. Бірлік уақыт ішінде атқарылған жұмыс. Бұл қуат, я? A бөлінген T. Күштің орын ауыстыруға көбейтіндісі ол бізде атқарылған жұмыс. Күштің инге көбейтіндісі, яғни бізде мынау сонысқа сәйкес келіп тұр. Мысалы, мына жерге қарайық, бірлік уақыт ішінде жұмыс талатын болсақ, яғни бірлік уақыт ішінде T атқарылған жұмыс A. Яғни қуаттың формуласын еске түсірейік, N тең A бөлінген T, яғни бірлік уақыт ішінде атқарылған жұмыс ол бізде қуат. Яғни мынау бірінші A нұсқасы ол бізде қуат. Күштің орын ауыстыруға көбейтіндісі F күш, орын ауыстыру S. Сонда F көбейту S ол бізде A-ны береді, жұмысты береді. Яғни бұл бізде дұрыс емес. Күштің инге көбейтіндісі, яғни бізде мынау F күш, D ин, яғни күштің инге көбейтіндісі күш моменті деп аталады. Яғни бізде мынау сұнысқасы сәйкес келіп тұр. Күштің жылдамдыққа көбейтіндісі бұл да қуат. Қуат бұл сәйкес келмейді. Дене импульсы жоқ, бұл да сәйкес келмейді. Яғни күш моменті дегеніміз ол күштің инге көбейтіндісі. Ал енді оның өлшем бірлігін тоқталатын болсақ, күштің өлшем бірлігі ньютон, ал инның өлшем бірлігі метр. Ньютон көбейтілген метр ол күш моментінің өлшем бірлігі болып табылады. Ал мынау бізде формуласы, яғни күш моментінің формуласы M тең F көбейтілген D, немесе L деп жазуына да болады. Осы формула бізде күш моментінің формуласы, яғни күштің инге көбейтіндісі күш моменті деп аталады. Келесі, ин мен күштің әсер ету бағытының арасындағы бұрыш. Бұл да суретін салайық, яғни бізде рычагтың суретін салайық. Ин. Мынау бізде тіреу нүктесі, сонда мынау бізде ин болатын болсын, я? Былай. Мынау тіреу нүктесі. Сонда ин тепе-теңдік қалыпта тұр деп елестетейік. Сол кезде мына жерге біз мысалы қандай да бір денені ілейік. Одан кейін мына жақтан біз қандай да F күш әсер етейік. Сонда ин тепе-теңдік қалыпта тұр. Сонда қарайтын болсақ, мына жерде ин мен күштің әсер ету бағытының арасындағы бұрышы 90
90 градуска сегиз келип тур, э? Яны мына жерге карайк. Бизде мына асир эдитин күч, э? Сонда ал мына ийин. Экөөнүн арасында бурч бизде 90 градус. Яны бизде мына дынускас. Ар кашанда ийин менен күчтүн асир этүү багытынын арасындагы бурч 90 градуска тең болот. Немесе аны башкача булай жазууга да болот. 90 градусту биз пи бөлүнгөн 2 деп жазууга да болот, э? Одан кийин немесе перпендикуляр деп жазуумузга болду. Эгер тестте көп нускалык жооп болатын болса, пи бөлүнгөн 2, одан кийин перпендикуляр деп келүү мүмкүн. Яны 90 градуска тең болот. Ийин менен күчтүн арасындагы бурч ар кашанда 90 градуска тең болот. Келеси. 5 киложоул толук жумуш жасаган ПАК 75% кондургунун пайдалуу жумушу. Так, берилген жазбалар бизде толук жумуш, жумуш А. Толук жумуш болгондуктан мына жерге АТ деп жазабыз, э? Толук жумуш бизде 5 киложоул. Сонда кило деген ол биздин 10'ның 3 дәрежесі, сонда 5 көбейті 10'ның 3 дәрежесі жоул болот. Ал пайдалы әсер коэффициенті это 75, е? Оны біз санға өткізіп алайық. 0,75 болады сонда. Пайдалы жұмыс табу керек. А пайдалы. Пактың формуласы А пайдалы жұмысты А толық жұмысқа қатынасы, е? Осы жерден біз пайдалы жұмыс табайық мына жерден, е? Сонда пайдалы жұмыс табатын болсақ, А пайдалы тең болады это көбейтілген А толық жұмыс. Сонда орнына қояйық. 0,75 көбейтілген толық жұмыс бізде 5 көбейті 10'ның 3 дәрежесі. Сонда көбейтсек бізде 3,75 10'ның 3 дәрежесі болады. Біз мына 10'ның 3 дәрежесін кило деп жазуымызға болады, е? Сонда 3,75 кило жоул. Яғни бұл бізде мына сын нұсқасына сәйкес келіп тұр. Келесі. Қуаты 30 мегаватт. 900 километр сағат жылдамдықпен 1 сағат ұшқан массасы 5 тонна ұшақтың пәкі дейді. Мына жерде берілген қуат ол толық қуат. N толық деп индексін жазып қояйық. Бізде 30 мегаватт, е? Мега деген оның 6 дәрежесі ватт болады. 900 километр сағат жылдамдықпен, яғни бізде жылдамдық белгілі V 900 километр сағат. Біз оны не істейміз? Метр бөлінген секундқа өткізіп алуымыз керек, е? Уақытты 1 сағат. Так. Масса белгілі M 5 тонна, яғни 5 тонна ол 5000 килограмм, е? Немесе 5 көбейті 10'ның 3 дәрежесі килограмм болады. Так, G еркін түсудегі белгілі, біз ұшақтың пайдалы әсер коэффициентін табуымыз керек. Пайдалы әсер коэффициентінің формуласы А пайдалы бөлінген А толық, е? Пайдалы жұмыс бізде ұшақтың қандай да бір арқашықты жүріп өткендегі жұмысы ол пайдалы жұмыс болып табылады. Яғни пайдалы жұмыс ол F көбейтілген S-қа тең болады. Ал толық жұмыс табу үшін біз қуаттың формуласын пайдаланамыз. Яғни қуат дегеніміз ол бізде A бөлінген T, е? Яғни толық қуат болатын болса, біз A толық бөлінген T болады. Осы жерден біз толық қуаттың формуласын A жұмыс табатын болсақ, сонда не болады? N толық көбейтілген T болады, е? Яғни біз мына жерге не істейміз? Мына жерге формулалардың орнына осы екі өрнекті апарып қоямыз. Орнына апарып қояйық. Сонда бізде эта тең болады. F көбейтілген S бөлінген N толық көбейтілген T болады. Ал енді F дегеніміз ол бізде әсер ететін күш, е, ауырлық күші бұл жерде. Яғни мен F-тің орнына MG деп жазуыма болады. Ауырлық күші болғандықтан MGS бөлінген мына жерде N толық. N толық бізде белгілі, е? N толық көбейтілген T. S бөлінген T бізде жылдамдықты береді, дұрыс па? Өйткені жылдамдықтың формуласы V тең S бөлінген T. Сонда мына өрнек бізде жылдамдықты береді. Сол кезде біз этаны былай жазуыма болады. MG V бөлінген N толық деп жазуымызға болады екен, е? Ал енді орнына қояйық. 5 көбейті 10'ның 3 дәрежесі, көбейтілген 10, жылдамдық 900 км сағатты метр секунд өткізіп алайық. Так, сонда 3-те 6-ға бөлетін болсақ, бізде 250 шығады екен. 250 метр бөлінген секунд. Км сағатты метр секунд өткізіп алдық, яғни бізде 250 шықты. Бөлеміз бізде толық қуат 30, 10'ның мега 6 дәрежесі.
Так, сонда мына жердеги 16 дәрежесі мен мына жердеги 10-ның 3 дәрежесін қысқартайық, мына жерде 10-ның 3 дәрежесі қалады. Мына жердеги 0 мен 1 0-ді қысқартып салайық, иә. Ал енді көбейтіп бөлетін болсақ, так, бөлген кезде бізде 416 шығып жатыр. Одан кейін мына жерде 10-ның 3 дәрежесі мына жерде болады, иә? Қателестік. Мына 10-ның 3 дәрежесі мен 10-ның 6 дәрежесі қысқарт, мына жерде 10-ның 3 дәрежесі қалады. Ол жоғары қарай шығады, иә? Жоғары қарай шыққан кезде бізде 0,42 деп алуымызға болады, жуықтап алғандай. Одан кейін көбейтілген 100%, 100-ге көбейтсек бізде 42 пайыз шығады. Ұшақтың пайдалы әсер коэффициенті 42. Келесі, массасы 500 кг денені 3 минуттың ішінде 15 метр биіктікке көтеретін двигательдің қуаты 2 кВт. Кранның пайдалы әсер коэффициентін табу керек. Так, берілген жазып алайық. Масса М 500 кг. Так, 3 минуттың ішінде, яғни уақыт белгілі, T тең 3 минут. Біз оны не істейміз? Секундқа өткізіп алуымыз керек. Сонда 1 минут 60 секунд болатын болса, 180 секунд болады. Биіктік белгілі бізде 15 метрге тең, яғни биіктік H 15 метр. Двигательдің қуаты белгілі, яғни бұл бізде толық қуат. Әрқашанда двигательдің қуаты немесе мотордың қуаты дейтін болса, ол бізде толық қуат болады. 2 оның 3 дәрежесі ватт, иә, киловаттты ваттқа өткізіп алдық. G еркін түсуде белгілі. Біз не істейміз? Пәкті табуымыз керек. Пәктің формуласы әрқашанда пайдалы жұмысты толық жұмысқа қатынасы, иә, одан кейін көбейтілген 100%. Яғни 3 минуттың ішінде денені не істеді? 15 метр биіктікке көтерді. Яғни бізде атқарылған жұмыстың, яғни пайдалы жұмыс ол F көбейтілген H болады, иә. Денені 15 метр биіктікке көтерген кезде атқарылған жұмыс, ол бізде пайдалы жұмыс. Сондықтан да F көбейтілген H болады. Ал мына жерде F-тің орнына біз ауырлық күшін қоюымызға болады, иә. Сонда ауырлық күшінің формуласы mg, иә. Мына жерге апарып қояйық F-тің орнына. Сол кезде пайдалы жұмыстың формуласы mgh болады, иә. Так, пайдалы жұмысты тауып алдық. Ал енді бізде толық жұмыстың формуласы керек, яғни қуаттың формуласын пайдаланамыз. Бұл жерде де толық қуат ол A толық бөлінген T. Осы жерден біз мына A толық табатын болсақ, A толық тең болады N толық көбейтілген T, иә. Бізде уақыт белгілі, толық қуат белгілі, двигательдің қуаты болып, барлығын не істейміз? Орнына қойып есептейміз. Осыны бөлек-бөлек табу алуымызға болады, иә. Мынаны A пайдалым тауып аламыз бірінші, одан кейін екінші кезекте біз толық жұмыс тауып аламыз. Одан кейін мына жердегі формулаға апарып қоямыз. Орнына қойып масса бізде 500 көбейтілген 10 көбейтілген биіктік 15. Көбейтсек бізде 75 000 болады. 75 көбейт 10-ның 3 дәрежесі джоул деп жазайық. Ал енді келесі бізде толық қуат 2 көбейт 10-ның 3 дәрежесі, уақыт бізде 180. Сонда 360 болады. 360 көбейт 10-ның 3 дәрежесі джоул, иә. Ал енді орнына апарып қойып не істейміз? Пайдалы жұмысты толық жұмысқа қатынасын табайық. Сонда бізде пайдалы әсер коэффициенті келіп шығады, иә. Пайдалы жұмыс бізде 75 10-ның 3 дәрежесі бөлінген 360 көбейту 10-ның 3 дәрежесі көбейтілген 100%, иә. 10-ның 3 дәрежесі мен 10-ның 3 дәрежесі қысқарады. 75-ті біз бөлеміз 360-қа. Так, көбейтілген 100% дейтін болсақ, 100-ге көбейткен кезде 20.8, иә, жуықтап алғанда біз оны 21% деп алуымызға да болады. Яғни бұл бізде мына B нұсқасы сәйкес келіп тұр. Яғни бұдан алдыңғы есепті қарайтын болсақ, пайдалы әсер коэффициентін табуымыз керек. Пайдалы әсер коэффициенті A пайдалы бөлінген A толық, иә. Яғни осы формуланы пайдаланамыз. Пайдалы жұмыс дененің орын ауыстырғандағы атқарылған жұмыс, иә. Егер денені қандай да бір биіктікке көтеретін болсақ, онда атқарылған жұмыс F көбейтілген H болады. Пайдалы жұмыс. Ал дене орын ауыстыратын болса, F көбейтілген S болады. Яғни мына жердегі A пайдалы жұмыс, F көбейтілген S. Ал мына жақта бізде атқарылған жұмыс, яғни пайдалы жұмыс, ол бізде F көбейтілген H. Яғни денені жоғары қарай көтерген кезде, мына S-тің орнына біз H деп биіктікті жазамыз. Ал орын ауыстыратын болса, S деп жазамыз. Ал толық жұмыс табу үшін біз қуаттың формуласын пайдаландық. Мына жерде 19-ші есепте қарайтын болсақ, бұл жерде де қуаттың формуласын пайдаланып толық жұмыс тауып алдық. Ал мына есепте де дәл солай.
Eğer toluk jumıs tabu kerek bolatın bolsa, biz kuattın formasını paydalanıp tabu alımıza bolat. Kelesi. Kozgalkıştın kuatı 25 kW. N toluk, yani eğer kanday da bir kozgalkıştın nemese maşinanın kuatı belirletin bolsa, o her kaşanda toluk kuat bolat 25 onun üç derecesi watt. Tak, sorgu 100 metre küp mınaydı, yani көлем белгілі 100 метр куб. 8 минут ішінде, яғни уақытты 8 минут. Біз минут секундқа өткізіп алуымыз керек. Соны 8-ді көбейтеміз 60-қа, е, 480 болады. 480 секунд. 6 метр биіктікке жеткізетін қондырғының пәкі. Биіктік 6 метр. Яғни көлемі 100 метр куб болатын мұнайды 8 минуттың ішінде 6 метр биіктікке көтеретін қондырғының пайдалы әсер коэффициентін табуымыз керек. Это. Бұл есепте бағанағы сияқты 20-ші есепке ұқсайды. Яғни пайдалы әсер коэффициенті А пайдалы бөлінген А толық, иә? Көбейтілген 100%. Яғни F көбейтілген H болады. F-тің орнына біз ауырлық күшін апарып қоямыз. Сол кезде ауырлық күшін қоятын болсақ, онда пайдалы жұмыстың формасы mgh болады, дұрыс па? Ал бізде масса дегеніміз ол тығыздық пен көлемнің көбейтіндісіне тең. Бізде мына жерде мұнайдың көлемі белгілі, мына жақшанысына қарайтын болсақ, мұнайдың тығыздығы 800. Иә? Мұнайдың тығыздығы мен көлемі белгілі. Орнына қоятын болсақ, сонда не болады? ρv gh болады, иә? Пайдалы жұмыстың формуласы кеп шықты. Ал енді толық жұмыстың формуласы A толык не болот? N толык көбейтілген T болот. Так, барлык шама белгілі бізде, ал есептегі орнына қойып. Сол кезде это тең болот. Rho V GH бөлінген N толык көбейтілген T, е? Тығыздық 800, көлем 100, G 10-ға тең, биіктік бізде 6 метр. Так, бөлінген толық қуат бізде 25 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі уақыт 480. Так, жоғарыдағы 3 нөлмен мына астындағы бөліміндегі нөлді қысқартуымызға болады, иә? Яғни бізде мына 1 2 3 нөлмен мына жердегі 3 нөлді қысқарта салайық. Одан кейін мына жердегі 1 нөлмен мына жердегі 1 нөлді қысқарта салайық, иә? Сонда мына 6 мен 48-ді қысқартуымызға болады. 8 қалады, иә? Мына жердегі 8 бен мына жердегі 8 қысқарады. Сонда жоғары жақта 10 қалды, иә? 10-ды 25-ке бөлеміз. Одан кейін 100-ге көбейтеміз. Сонда 10 бөлінген 25 көбейтілген 100%. Бөлген кезде 0.4, оны 100-ге көбейтсек бізде 40% шығады. 40% ол бізде мына Б нұсқасына сәйкес келіп тұр. Ал енді қорытындылайық, яғни күш моментінің формуласы бізде m тең f көбейтілген d болып, иә? Немесе оны біз f көбейтілген l деп жазуымызға да болады. F дегеніміз ол күш, l деген иіндік, иә? Күш пен иіннің көбейтіндісі бізде күш моментін береді. Одан кейін пайдалы әсер коэффициентінің формуласы a пайдалы бөлінген a толық көбейтілген 100%. Мысалы, дене s ары қашықтыққа орналастыратын болса, біз мысалы f күштің әсерімен қандайда бір дене мына жерге не істедік? Әкелдік. Сонда пайдалы жұмыс осы денені мына жерге әкелген кездегі атқарылған жұмыс болып табылады, иә? Яғни мына ары қашықтық бізде s, яғни жұмыстың формуласы f көбейтілген s, иә? Яғни бұл бізде пайдалы жұмыс болып табылады. Ал толық жұмыс табу үшін біз не істейміз? Қуаттың формуласын пайдаланамыз. N тең A бөлінген T. Осы жерден A-ны табатын болсақ, N көбейтілген T болады. Бұл бізде толық жұмыс. Ал егер қандай да бір денені жоғары қарай, яғни H биіктікке дейін көтеретін болсақ, осы денені көтерген кезде атқарылған жұмыс, яғни A тең F көбейтілген H, бұл бізде пайдалы жұмыс болып табылады. Яғни мына F-тің орнына біз ауырлық күшін қоюымызға болады, иә? Сонда ауырлық күшінің формуласы mg, mgh болады. Мынау массаның, егер масса белгісіз болатын болса, масса деген ол тығыздық пен көлемнің көбейтіндісі, мына жерге апарып қойып, біз ρ v gh деп жазуымызға болады.